Енді ел басының ұлтқа бағытталған жалпы ұлттық жоспарда қазіргі мемлекет барлық қалық үшін соның ішіндегі қадамдардың сол қадамдардың ішінде бес институционалды реформаларды қамтитын біздің тарихшылардың да рөлі маңызды болып келеді. Тарихшылар да басқа да осы әлеуметтік қоғамдық білім саласындағы ғалымдармен бірлесіп осы президенттің халықтың алдында қойылған мақсат міндеттердің ішінде қазақстандық бірегейлікті қалыптастыру, қазақстандық халықтың топтастыруы және мына біздің қазіргі мемлекет, демократиялық мемлекет ретінде халықтың алдында есеп беру және транспарентті болу қазіргі барлық әлемдегі демократиялық елдегі тәжірибеге сай болу осындай міндеттерді іске асыру үшін ғалымдардың да зерттеулерінде және осы халыққа түсіндіру жұмыстың шеңберінде де мына бұқаралық ақпарат құралдардың беттерінде өздерінің материалдарында мақалаларында біз осы мәселелердің бәріне де талқылауға кірістік. Мәселен осы маусым айының басында біздің мемлекет тарих институтының ғалымдары Қазақстан халқы ассамблеясымен бірлесіп дөңгелек стол өткізбекші. Ол 4-ші институционалды халықтық реформа, қазақстандық ұлттық қалыптастыру, бірегейлікті қалыптастыру. Ғылыми тілмен айтылғанда бұны идентичность деп батыс терминмен айтылады. Оған біздің мемлекет тарих институтының ғалымдары да өздерінің фундаменталды іргелі және қолданбалы ғылыми зерттеулерінде осы мәселелерге мән беріп жатыр. Енді атап кетсек, бізде институтта үш ғылыми жоба бағытталған осы мәселелерді қамтитын. Ол Қазақстанның бірегейлік қалыптастыруы және Қазақстан полиэтникалық қоғамның қазақстандық моделін, қазақстандық үлгісін насихаттауға бағытталған. Және сондай-ақ экономикалық саласына да қатысты бізде іргелі ғылыми жұмыс жүргізіліп жатыр. Ол дейтін мына Қазақстандағы экономикалық аймақтарға байланысты. Қазіргі президенттің елбасының қойған талап міндеттердің ішінде осы қазіргі біздің экономикалық саласындағы индустриализациялау бес жылдықтарын іске асыру мәселелері, оны да біздің ғалымдар өздерінің зерттеулерінде қамтып, оны тарихи шолу жасап, қалай Қазақстанда осы бірінші тәуелсіздікке қадам басқанда, содан бері қазір қалай Қазақстанның экономикасы дамып келе жатыр, қандай мақсат міндеттер келешекке де қойылған осы мәселелерге назар аударылады. Сонымен қатар айтып кетуге болады, біздің мекеменің басшысы профессор Бүркіт Аяған осы мемлекеттік деңгейде құрылған жұмыстық топтарда мүшелік етеді. Ол дейтін екі топ, оның ішінде бірінші институционалды реформа, ол қазіргі мемлекетті құру, халыққа есеп беретін және транспарентті болатын, ашық мемлекеттілікті құру. Келесі жұмысшы топ, ол дейтін қазақстандық бірегейлікті, қазақстандық ұлтты қалыптастыру жұмысшы топ. Енді бірнеше ғалымдар тарапынан біздер де, біздің мемлекет тарих институтының ғалымдары да осы жалпы ұлттық жоспарды
іске асыру үшін өздерінің ғылыми негізінде ұсыныстарын берді. Беріп жатырмыз. Жалпы бұқаралық ақпарат құралдарда біз насихаттаймыз осы мәселелерді, түсіндіреміз. Жиындарда, мына мемлекеттік органдарда және оқу аудиторияларда жастардың арасында, мына ұлттық кітапханада да біздер сондай кездесулер өткізіп, халықтың арасында осы мәселелерді талқылап, насихаттап жүрміз. Белсенді атқарып осы жұмыстарды жүріміз деп айтуға болады.